Осы агроөнеркәсіп саласында 2030 жылға дейін 1700 жаңа инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Бұл республиканың экспорттық әлеуетін едәуір арттыруға септігін тигізеді. Ауыл шаруашылығын дамыту жайы қаралған кеңесте тұқым сатып алуды субсидиялау және суармалы жерлер аумағын 3 миллион гектарға, ал минералды тыңайтқыштарды енгізу деңгейін 40%-ға жеткізу туралы айтылды. Ауыл шаруашылығы ғылымында тың жаңалық Абай облысының Бесқарағай ауданында мамандар ұзақ жылғы селекциялық жұмыстардың нәтижесінде жылқының жаңа түрін шығарды. Ол қазақ жылқысының Бесқарағай зауыттық типі деп аталады. Бұл тәуелсіздік жылдарындағы мал асылдандыру саласындағы ғалымдардың алғашқы жетістігі. Төрт аяғын тең басып қыза шапқан құлқұйрықтылар шойынқара және байтор аталатын жылқының жаңа түрі. Басты ерекшеліктері етті, сүті де мол. Өнімі өзге жылқы малынан 25%-ға жоғары. Қамбарата тұқымының жаңа түрін шығару үшін жылдар бойы еңбектенген шаруа Хабитолла Мұқинов жылқышы осыдан 30 жыл бұрын Бесқарағай ауданындағы асыл тұқымды шаруашылықты таратпау үшін ауылға әдейі көшіп келген. Содан бері ғалымдармен бірлесіп жұмыс істеп, құлқұйрықтың жаңа типін шығаруға атсалысты. Тарихқа қарап отсан, жылқы Қазақстанда үйретілген дейді, ана Батайский раскопка айтады. И сонда қарап отсақ, түркменде ақалтеке бар. Арапта арабский тазағанды тұлпары бар. Ана тұрған Англияда английский чистокровный деп. Біздің қазақтарда соны нетіп қазақтың жылқысын, сапасын, несін көтеруге сондай арманым болды. Қазақ жылқыларды будандастыру арқылы жаңа тип шығару жұмыстары 1968 жылы басталды. Содан бергі бірнеше буын ғалымдардың еңбегі жемісін беріп отыр. Егемендік алған кезде бірінші рет осы Бесқарағай типі жылқы шаруашында типі бекіп отыр. Қазақтың өзінің әр жерде шыққан типтерін қосу арқылы жергілікті жылқыны әрілетіп, салмағын жоғарылатып, орманды жерге бейімделген төлді жақсы береді. Шойынқара мен байторы жылқысының тірі салмағы 700 келіге дейін басады. Құйрық жалы төгілген құрыш тұяқтылар патенттелгенге дейін түрлі көрмелерде талайларды таңдай қақтырған. Қазір шаруашылықта жылқы саны 200-ден асады. Алдағы уақытта оны көбейтіп асылдандыру жалғаса бермек. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы.